Бесінші дәріс тақырыбы термодинамикалық параметрлер. Дәріс жоспары термодинамикалық шамалар, температура, күй функциялары және күй теңдеулері, ішкі энергия. Тарихи тұрғыдан термодинамика жылулық құбылыстардың табиғатын зерттейтін ғылым ретінде қалыптасты. Сондықтан термодинамика сипаттаушы әдістемеге негізделген, ол жылудың ішкі себептерін қарастырмайды. Кез келген макрообъектіні термодинамикалық жүйе деп қабылдауға болады. Қазіргі термодинамика тепе-теңдіктегі жүйелермен қатар тепе-теңдікте емес жүйелерді де қарастырады. Термодинамикалық жүйелер бірінен бірі заттардың мөлшері, көлемі, химиялық құрамы, температурасы, магниттелуі, электрлік күйі, беттік керілуі тағы басқа шамалар бойынша ажыратылады. Заттардың әртүрлі қасиеттері мен құбылыстары жүйенің параметрлері деп аталатын физикалық шамалар арқылы сипатталады. Тәуелсіз параметрлердің мәндерінің жиыны жүйенің күйін анықтайды. Параметрлер ішкі және сыртқы болып бөлінеді. Ішкі параметрлер жүйенің қасиеттерімен, ал сыртқы параметрлер жүйеге сырттан әсер ететін күштер арқылы анықталады. Мысалы, газ ыдысқа орналасқан болса, онда оның көлемі сыртқы параметрде, қысым ішкі параметр. Сонымен қатар, параметрлер интенсивті және экстенсивті болып та бөлінеді. Бірінші топқа жүйедегі заттардың массасы мен мөлшеріне тәуелсіз шамалар енеді. Мысалы, қысым және температура. Егер жүйенің параметрлері уақыт бойынша өзгермесе, онда жүйенің стационар күйде болған. Ең болмаса, бір параметрдің өзгерісі жүйе күйінің өзгергенін, яғни онда физикалық үрдістің жүріп жатқандығын көрсетеді. Жүйенің барлық жағынан біртекті, ешбір ағын үрдісі болмайтын стационар күйі тепе-теңдік күй деп аталады. Сыртқы денелермен энергия немесе бөлшектер алмаспайтын жүйе тұйықталған жүйе болады. Тұйықталған жүйе уақыт өту барысында тепе-теңдік күйге келеді және өздігінен бұл күйден шықпайды. Тепе-теңдіктегі макроскопиялық күйді сипаттайтын физикалық шамалар термодинамикалық шамалар деп аталады. Статистикалық термодинамикада барлық ішкі термодинамикалық параметрлер үлестіруі бойынша есептелген орта шамалар арқылы анықталады. Термодинамика физикалық шамалардың флуктуациясын ескермейді, ал статистикалық физикада ол арнайы тарау болып табылады. Термодинамикада сыртқы параметрлер дәл берілген деп есептеледі, яғни флуктуациялар есепке алынбайды. Жылулық қозғалыстар теориясында температура негізгі ұғымдарға жатады. Мысалы, температуралар Т1 және Т2 екі жүйе белгісіндей, оларды бір жүйеге біріктірейік. Канондық үлестіруде тепе-теңдік қалыптың тек бірінші және екінші температуралар теңескен жағдайында ғана орындалатындығы белгілі. Ал күйлердің температуралары әртүрлі болса, олардың арасында жылу алмасу болады. Жүйе тепе-теңдік қалыпқа ұмтылады. Жылу алмасуда бір дененің температурасы төмендейді, ал екіншісі ұлғаяды. Яғни жылу температурасы жоғары деңгейден температурасы төмен деңгейге беріледі. Температураның өзгеруі жүйенің басқа да ішкі параметрлердің өзгерісіне келеді. Мысалы, бекітілген сыртқы параметрлер жағдайында дененің температурасы белгілі бір сан мәнімен сипатталады. Термометрлердің барлық түрінің жұмыс істеу қағидасы осы тұжырымға негізделген. Термометрлерді құрылысына қарай температураның шамасы, сынап бағанының көтерілуі, газдың көлемі, электр кедергісі, термоэлектр қозғаушы күші тағы да басқа өзгеру сияқты шамалар арқылы бағаланады. Температураның кең тараған түрі Кельвин шкаласы, яғни етең Т+273.5 Кельвин. Мұнда Т кішкентай Т Цельсий шкаласы бойынша алынған температура. Кельвин шкаласын пайдаланып газ термометр арқылы өлшенген температураны
статистикалық температурамен өлшенген температурамен сәйкестендіруге болады. Тета тең қаты. Және температураның кельвиніміз энергиялық бірлік джоульмен анықтайды. Және бір кельвиніміз 1,38 көбейту 10 минус 23 дәрежесі джоульға теңеседі. Термодинамикалық қатынастарды мөлшерлі сипаттау үшін жүйе күйінің функциясы болатын шамаларды білудің маңызы үлкен. Жүйе бір күйден екінші күйге өткенде, оның ішкі параметрлері бастапқы және соңғы күйлермен анықталып, мүмкін болатын өту жолдарына тәуелсіз болуы қажет. Мұндай функцияларға ішкі энергияны, энтропияны, жүйенің көлемін тағы басқалар жатқыза аламыз. Егер жүйенің күйі қандай да екі айнымалымен өрнектелсе, онда күй функциясының осы екі айнымалы бойынша алынған дифференциалы толық дифференциалы болады. Жүйенің тепе-теңдік күйін сипаттайтын параметрлердің саны шектелген аз болады. Параметрлердің арасында жүйенің әртүрлі қасиеттерін байланыстыратын және жүріп жататын үрдісті сипаттайтын тәуелділіктер байқалады. Мұндай тәуелділіктерді зерттеу термодинамиканың негізгі мақсаттарының бірі болып табылады. Осындай тәуелділікті мысалы ретінде идеал газ күйінің теңдеуін алуға болады. Яғни бізге белгілі молекулалық генетикалық теориядан Менделеев-Клапейрон теңдеуі идеал газдың күйін сипаттайтын теңдеу. Ал оның ішкі энергиясын төмендегі өрнекпен береміз. Молекулогенетикалық теория бойынша ішкі энергия жылулық қозғалыс және атомдар арасындағы әсерлесу энергияларының алгебралық қосындысы ретінде алынады. Жылулық энергия жоқ кезде ол атомдардың әсерлесу энергиясына тең болады. Микробөлшектер жүйесінің статистикалық заңдылықтарын сипаттауда энергия ұғымының маңызы үлкен екендігі тағайындалды. Статистикалық әдісті пайдалануда жүйенің энергиясының оны құрайтын бөліктердің энергияларының қосындысына тең екендігі аса маңызды. Термодинамикада да энергияның осы басты маңызды қасиеті сақталады. Мұнда жүйенің кеңістіктегі қозғалысы қаралмайтындықтан жүйенің энергиясы оның ішкі энергиясына тең болады. Ішкі энергия жүйенің температура және сыртқы параметрлер арқылы анықталатын күйінің бір мәнді функциясы болып табылады. Энергияға мұндай көзқарас статистикалық физикада да орын алады. Оның заңдары бойынша ішкі энергияны канондық үлестіру бойынша анықталған жүйенің энергияларының орта мәніне тең деп қабылданады. Термодинамика, статистикалық физика сияқты жүйенің энергиясы оны құрайтын бөліктердің энергияларының қосындысына тең болады дейтін аддитивтік шамаларды ғана пайдаланады. Әрине, бұл қарастырылып отырған объекттің шектік идеал жағдайы болып табылады. Негізінде, екі бөліктен тұратын жүйенің энергиясы осы бөліктердің энергияларымен олардың өзара әсерлесу энергияларының қосындысына тең. Бірақ макроскопиялық жүйелер үшін соңғы қосынды әсерлесу энергиясы ескерілмейді. Термодинамикада ішкі энергияның осынша маңызды болуы энергияның сақталу заңының салдарынан шығады. Ішкі энергияның басқа түрлеріне ауысуын, басқа денелерге берілуін анықтау термодинамиканың негізгі міндеттерінің бірі болып саналады.